Кишке 9-ші арты эфирді Татарстан хабарлары программасының төпші қаралышы студияда Фәнис Камал Хайырлы Киш, Хазір болашақ темалар хақында. Спартакны бәхет дағасы құтқармай. Біз білмейбіз де. Қоя кетті біздің шілеген бітін коллекция, аяқ кеме қоя кетті ол. Предприятие банкрот қызметкерлерінен ішлерге. Гүлна Сайфединова шул хақта. Чеп ауасы Конституция судына қадар кетіріп жеткірген? Юқ. Аллам үстімді. Бір кім біле сөйлешмәділер, бір кімге бір сөз әйтмәділер. Мақыл ауыл жерлігі ұстапына кемні, хәм нендей дәуасы бар? Гүзел әлемі тұңладым. Деп иқтибар кубықта. Кетіп тұрауыз чемпионатына, футболына кетіп тұрауыз енді. Көптен күтілген алтын кубық білен Илдар Сафилин да істерекке фотоға түшті. Машинаны кесек тоқтатып, кескін бұрылыш алу. Дүния чемпионатында Қазанда ашық жерден көрсету машина жүргізушілерін бүгін нешік сынадылар? Айза Шаймарданов. Әпіпе күйі білен сәлемлеп, шекле бағыланышларына тағында нығыттырға шақырдылар. Татарстан президентінің Қытайға сәфәрі ұшырашуларға байды. Екі яқлы интернет коммерция һәм мәғлімет коммуникация тормақларын нығыту мүмкінлігі зор. Автомобилі жетіштіруде де тәжірибе ортақлашу бола, инвестициялар кетірешек проектлар хоқында Рази Ғимаев материалы. Қытайның Ханчжоу шәһәрендә қонақларына әпіпе күйінә қоршалдылар. Бұл көпшілік рейтингтар бойынша дүниенің иң матур қалаларының бірсі. Әлеге қағызды әмі өсеш жылары енді білгішлерінің көз алдында. Келешілер тәуі күні өк имзаланды. Татарстанның Кукмара һәм Соба жерліклері білен әлеге елінің екі шәһәрін туғанда шетіп расыладылар. 2003 жылда Ханчжоу білен Қозан арасында ұқшаш келешу болдырылған еді. Президент хабар еткенше, Татарстан һәм Чжэньцзян провинциясы арасында да сәуде-иқтисади хызмәттәшлік юллары бүгін тәғайынләнә. Сүз шәй үстәлінде дә бара, президент яшел шәйнең тәмен бәяләде. И самая хорошая вода, которая нужна для приготовления чая, тоже находится здесь. Поэтому мы все попробовали, нам очень понравилось. Форумда да сөз бизнес мүмкінліклер турында барды. Бұл хам 2019 жыл Россия хам Қытай түбегара қызметтәшлік еллары деп иғлан етілді. Демек, ілімтелеріні нығыту үшін яқшы мүмкінлік деп белгілі шығаш жасаушылар. Единую позицию по актуальным международным и региональным вопросам. Пекинда сәуде-иқтисады уәкілдігі біз ішлі. Қазанда Қытайының генераль консулығы ашылды деп таныштырды Рустам Миңнеханов. Өткен елінің юмғақлары бойынша товар айланышы 50% қортқан. Татарстанда Амони Хайр корпорациясының суытқышлар заводы ашылды, кіріу машиналарын жетістіру бойынша сөйлешулер бара. Тянзин зонасы білен біз Олабуға зонасының үшінші шаратын үстіру бойынша қызметтәшілік итебіз деп аңлатты президент. Рустам Минханов жерлі жетіштіру қуатлары білен Мэйо, Пико, Хиквижн, Алибаба, Жилли компаниялары майданшығында тонышты. Хотелось бы более предметно обсудить возможности нашего сотрудничества. Как я вижу, у вас направление не только электронной торговли, есть много других. Бұл линилар өрнегендә Татарстан білен Қытай арасында интернет коммерция һәм мәғлүмәт коммуникация тормақларын нығыту юллары үйренілі. Машиналар жиюда да ике якның да бүлешер тәжірибесі зор. Қытайдан Рази Ғимаев, Яңаға Сыр каналы. Бәхет доғасы құтқармады. Спартак банкрот қызметкерлеріні іштен шетлештіргендер, оларның бұл жолы ұзын болашақ. Әлі тіккен аяқ киімдері үшін ақша да төлемегендер. Қызмет хақының үштен екі үлеші берілерге тиеш еді дейлер, әмі март айынан берілі бір тиін де алғандары жоқ. Бүгін олар нендейдір ашықлық кірту үшін қабат фабрика янына жиылды. Сұрауларына жетекшілік түгел, конкурс идарешісі жауап берді. Біз бір кімді ойламадық, мен шушынды халге түшерейдік. Оларға қазір біргіне кенеш берелер яңа үш табарға. Спартак тізленерге мәжбүр болған. Қозан аяқ кейімі фабрикасы 28 апрелден банкрот. Бұ арбитраж суды қорары. Қызметкерлер 18 марттан административ елда. 30-шы шыслода бізге берге тейшілер еді. Аванс олында болмады. Вот, білмейбіз, қошан алар, түрлерге жиын алар. Мен начальник участка болып шыладым, мен арабочылар звандите, зарплаты бұламы, йоқ мы? Мен айте, начальнигім, менім начальнигім,
Йок тип язды, да, ватсапта. Точно так же йок тип аларга ответить тем. Уже ничего не сделаешь. Это не вопрос, там отдал жизнь. Очень жаль, реально очень жаль. Я вас всех понимаю. Хызмэткарлер Йоанна конкурс идарэшсэ уэкилэ шықты. Онын сөзлэрінше Спартакның олар алдында миллион ярым сум бурышы бар. Ә предприятий жетекшілігі шитте қолуына қулайрак көре. Должностные обязанности выполняете вообще? Нет. Я в простое. Тегушілерінің сұраулары да, шиклері де көп. Сүнгі күнге қадар мен тік-тік. Сүнгі күнге қадар бетін ояқ кеймі кетіп, ояқ кеймлері шығып өтмейше, бізді спартатыны yapmadılar, шығармадылар. Не ол ояқ кеймлері қоя кеткенсің, неше бізге ақшасы жоқ сағаның. Бізді қоға қоға үшіліпілер жоқ. Все говорили, бітін складлар тулы ояқ кеймі, бітін складлар тулы ояқ кеймі. Все Еще раз продастся, вам все оплатят, без никаких долгов отправят домой. Только нас увольняют, увольняют по статье. Почему по статье-то? Мы подписывали руководство у нас. Хазыр предприятийның 500-ләп хезмәткәре түләусез мәҗбүри ялда. Бу мәсьәлә хәл ителмәсә, ведомстволарга мөрәҗәгать итәргә җыйналар. На следующей неделе. Киләсе атнага безгә бухгалтерия белән бәйле документларны тапшырырга тиешләр. Шул вакытта хезмәт хакы буенча бурычларны түләй башлаячакбыз. Бу акчалар бинаны арендага тапшыру һәм милек залогыннан килергә тиеш. Юристлар бу очракта идарәчегә язма рәвештә мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Как только им стало известно о том, что предприятие объявлено банкротом, алар предприятие банкротлыкка чыгуын белүгә арбитраж идарәчегә язма рәвештә мөрәҗәгать итәргә тиеш иде. Кредиторлар реестрына кертелү өчен. Мондый очракта акчалар беренче чиратта хезмәткәрләргә күчерелә, шуннан соң гына башка кредитор һәм бурычы булганнарга түләнергә тиеш. Бүген компания яңа боерык чыгарды, нисхаларын хезмәткәрләренә тараталар. Аның нигезендә 30 майдан фабрика эше вакытлыча туктатылган санала. Гөлназ Сәйфетдинова, Альбина Миңнебаева, Андрес Интальцев, Яңа Гасыр каналы. Шөп қауғасы республиканың конституция судына қадар кетіріп жеткерген Юғары Ослан районы Мақыл ауылында яшаушы 72 яшы ханымның жерлік уставына дәғуасы бар. Гражданлық хукукларын бұзыла деп шикаят язған ол. Оның сөздерінше қаты күн көріш қалдықларын шығару үшін ұйышма білен келешу түзімеше есеп-хесеп қағазын кетіре башлағандар. Шөпшар үшін күреш не үшін 3 жылға созылған хукуклары бұзылған ма? Суд отырышында хабарчыбыз Гүзәл Әлімова болды. Юқ. Аллам үстімде. Юк, булмады. Вәсилә Бина ханым Алла белән ант итә, шүп түге тәртибен авыл халкына аңлатмадылар. Июн аенда кулыбызга исәп-хисап кагазы китереп тоттыргач кына белдек, башкалар курка дәшми ди. Июндә башланды, октябрь башында куйдылар контейнер. Контейнер дә юк ие, машина белән дә алып китмәделәр. Ну, каждый месяц түләргә чыгардылар инде. Башта халықны жиып сөйләшергә килешу тезерге, аннар ол документ газетада бастырылырға тиеш. Бу тәртип сакланмады ди. Жирлік уставындағы кайбер мәддәләргә дәғуасы бар. Судта жауапты тушияқ башқа фикерде. Исполнительный комитет Макульского сельского поселения. Ауыл жерлігінде зірлігі шолы барылды. Халық жиынында бұ темы көтерілген. Онары рәсми шығанақ соналған мәғлімет стенді да бар. Онда да орнаштырғандар. Башқарма комитет газетада документның рус шағына болып татарша бастырылмауын тәржімешілер юқлығы білен оңлата. Бұ закон бұзу саналмай дейлер. Әміне қалдықларыны шығару үшін келішуіне хәр кім тізірге тиеш екен. Право. Есть такое отказаться от заключения договора? Должны. Біздің норматив актылар бойынша шөп түккен үшін хәр кім келешу түзергә тиеш, бұл мәжбүри. Нинди ұйышма белән келешу түзейләр, анысы олар қарамағында. Мұнша даяған, біздің русский андапеш, үстелде қалған ризықлар мен тауықлар ашы, үрдәкләр ашы, хайван ашы, біздің практика отход юқ. Шөп түкмәсә дә, хәзер пенсионер ханымның 3 елға 6 мең бурышы җыелган. Әҗәт булгач субсидия да ала алмый икән. Бүген судта шикаяткә карата белгечләрнең фикерләрен тыңладылар. Күбесе санитар нормаларны саклау өчен килешүне һәр кем тизергә тиеш дигән фикердә. Мақыл авыл җирлеге уставы гражданнарның хукукларын бозамы? Бүген төрле якларның фикерләрен тыңладылар. Конституция судының әле карары юк, аны якынча бер айдан соң игълан итәчәкләр. Гүзәл Әлимова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Қопқара шатыр, аның ішінде ялтырап тұрған алтын кубы Қазанның мың еллік майданында бүгін мыңлеген кіші туп формасындағы құрылма янында жиратта тұрды. Түрлі еште, түрлі хүнер иелері болсалар да оларыны бір ортақ мақсат бірлештірі. Кеше Қазанға кетірілген кубок білен істелікке фотоға түшіп қалу. Өзіншелікле спорт бейрәмінде Елдар Сафиулин да болып қайтты. Фу
Футболдан ерак болған кішілер де туп формасындағы әлігі құрылма янынан битараф қана ұзып кете алмай. Фотоға түштің де қойтып кеттің түген. Тілеушілер дүния чемпионатының рәсми тубы білен ойнау ұсталықларын да көрсәте. Қысқасы, әр яқта бәйрем кәйфі. Мен бұл туп бік тә үші ойнау рәхат ұсталықны көрсәту үшін бүтін мүмкінліклер де бар. Біз барысынан да қанағат. Келген халық кубыққа бәйрем рухына хазырланудан таш футболшылардан да мауықтырғыш ойын күте. Кетіп тұрабыз чемпионатның футболына кетіп тұрабыз енді. Ұшанамыз біздікілер яшы ойын шығарылар, тұрышырлар дейіп. Иқтибарыны ең жәліп еткен 6 килограммны алтын кубык зор шатырда орнашқан. Міне ол алтын кубык орнашқан әлігі шатыр бұл қырылманың нәк ортасында шы кубыкны орнаштырғанлар. Хәм тип тегіз етіп 3 майдан бөлінген зор шираттар болмас үшін нәк үш майданларға басып кубык білен істәлікке фотоға түшірген мүмкін. Мұнда шын жанатарлар жиылған, олар кубок турындағына түгел футбол дүниясындағы барлық яңалықлардан хабардар. Біз өзінчәлікле ойын уздырдық, мәселен, чемпионат өтерге тиешілі сы хәрефіне башланған шәһәр есімлерін атарға. Самара, Саратов, Санкт-Петербург и Сочи. Саранск, нет? Самара, Саратов, Санкт-Петербург. Фотоға түшішілер қазірінде түп уақиға чемпионат баштанғанны кіте, ә кубок әлі ертеге де күні бойы мен еллық майданда болашақ. Күндізге 10-нан кешке 8-ге қадар мұнда келіп фотоға түшерге мүмкін. Илдар Сафиулин, Ершат Мұхамметов, Яңа ғасыр каналы. Футбол матчында Дүния кубогы бүгін Қазанда старт алған күн туп турнирында қатнашушыларға көш беріп тұрды. Бәйгенің шәһәр этабында барлығы 200-ден артық қатнашушы, донлықлы кубок қатнашушыларға шыннан да тәсір етті ме? Ярышның ең мауықтырғыш мезгілдері Нияз Рахман көзетуінде. Күнтік футбол турнері ашылышы қолығара ярышлардан кейм түгіл бірінші болып, пусистолықларын көрсетірге қырғы артистлар шыға береді. Зұр ярышлардағы көбік Дүния кубығы да орын алған. Бірінші болып дәлет қызметкерлері командасына қоршы Мамадыш районы интернаты қоршы тұра. Ойын 3-3 есебі білен тамамлана. Олар 5 тапқыр мини-футбол бойынша чемпионлар. Бүгінде ойынға нықлап әзірленіп шыққанлар. Мамандыш жігітлері даны енді бүтін елге белгілі қазір тренерлары. Казани проходили соревнования по унифайд футболу. Әлі көптен түгілінен Қазанда ауызған унифайд турнирында біз жеңдік. Анда барлығы 4 команда еді. Барысынан да үстін шығып, Шикагода ұзаша халықара турнирда қатынашу мүмкінлігіне ие болдық. Күн туп турнирінің Қазан этабында барлығы 200-ден артық команда күшін аша. Қырға шығушы малайлар жеңу үшін тырышаша. Чемпионат Қазан дүния чемпионаты рухына шымған уақытта басқаша мүмкін де түгел. Хәтта қайберлер тренировкаларсыз қырға шыға урамдағына ойнап. Біздің команда яқшы ойнайды, біздің сыгырымызда бар, бүтін әбірі бар. Пасларда береміз, ортаға да кірмей яқшы ойнайды шыға. Біздің малайларға үші ойнарға футбол. Біздің бір поражение да болмады. Жоқ, тренировкалар болмай, біз өзіміз ғана ойнаймыз. Бәйгеде қатнасушылар Дүния кубогы білен бірге фотоға да түсе алды. Оңға қол білен бары тек жеңушілер ғана қағыла ала. Демек, әлігі малайлар үшін бұл бір мақсат та. Күн туп турнирында жеңушілер республикаданың Россия көлемінде яқылай алашақ. Шулай болғаш, қиялыларға ерішу үшін барысы да алды әлі. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Кесек тұқтарға һәм кескен бұрылыш ясарға дүния чемпионатында шәйшек ашығыш жерден көрсету машиналары йөртушілерін бүгін шулай сыни башладылар. Аларына 4 күні ұқташақлар. Аурушыларының сәлемәтлігі үшін жауаплы машина йөртушілер нинди хаталар жіберді. Бүтін қабатланмасқа тиешілі ялғышларыны есе Айзар Шаймарданов көрді. Рустам Шарапов кисәк бұрылышқа кіру бірімен өте. Оның мақсаты, нендегіне қатлаулы хәл болмасын, машина һәм пассажирларға зиян келмәске тиеш. 44 ел стажы болған Рустам Шарапов сынауны өте алды. Автоматически бітінесі настроены, уже ситуацияны білесің. А мында әзірек уже теория бойынша сілегес біраз алышықта кете. Мұнашылай кесек тұқтап, хам кескен бұрылыш алу әлігі тренингта төп беремлерді мірсі, хам бұ бірдай ұқатту көлішінке нақшынды ешірақта машина ертуші концентрацияны юғалтырға мүмкен. Бегірәк та ашығы жерден көрсету машина ертушісі үшін уақытында тиешілі орынға барып жетерге керек еш.
Тез тоқтау, кесек бұрылыш алудан тыш машина үйретушілеріне көрінмей тұрған зоналар һәм руль артында құмашаулау ұсыллары бойынша текшірділер. Машина үйретушілерінің көбісі енді көптен білім алған, ел ері қағидалары ел сайын өзгеріп тұра, машиналар артып тұра. Шуңа да бұл білім алушылар олардың һәм ауруларының тұрмышын сақлап қалуға өз үлішін кірте. Әгер ашық жерден көрсету машиналары уақытында келсе, ел халекетіне елыққан кішілерінің ғымыры өзілуіне 30%-қа кеметі болай екен. Тренинг бар біздің бұл проект Қазанда 4 күн бойы дәвам етешек. Әм 4 күн дәвамында 300-ден артық ашық жерден көрсету машина үйретушілері білім алашақлар. Нақ әлегі ашығы шерден көрсету машиналарын үйртушілер дүния чемпионатында да шлейшек. Ойза Шаймардан, Фамир Зайлюшов, Яңа Ағасыр Кынала. Чемпионат темасына біз әлі соңыра қобаты әлені қойтырбыз. Қазір бошқа темаларға ішкі велосипед білен кел. Бүгін Россияның 33 түбегі шынды шораға қошылды. Шыл есептен Тотарастанды. Түбен Камыда шығар мұры да машинасын қолдырып, екі көпшекілі транспортқа отырған. Ойдар Метшиннің қызметтәшілері мұр іштен ешқына велосипед білен қойта дейлер. Республиканың дәулет совет аппараты қызметкерлері де акцияға қошылды. Велосипедларын парламент бинасы жанындағы жиһазландырылған орында қолдырып тұрдылар. Қатнашушылар акцияны оңай бәйлі, сәлеметлік файдасы зур дейлер. Бұл шара экологик транспортны популярлаштыру һәм сәләмәт яшәү рәвешен арттыру өчен уздырыла. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Ознакай кызы зур футболда. Футбол это моя жизнь, я каждый день живу им. И он мне делает счастливым. Кушек Татарстан кызы Россиянең җыелма командасына эләккән. Футболны никадәр көчле яратып була. Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. 19 май Татарстан матбуғаты күні Дәулет Советі рейсі Фәрит Мұхамәшин қалам иелеріне құтлау юллады. Масы көлем мәғлімет шаралары ешқына жәмғиеттің іштимағы рухын белгілі, социалі қызметлер, қиметлер бұлдыруға хәм кішінің айруша ешлеріміздің тұрмышына дүріс юнәліш беруге мүхим үліш күрті. Республикабыздағы масы көлем мәғлімет шаралары соңғы йылларда ұйыштыру яғынан да кадрлар білән тәмин ителу жәһәтінен дә шактый алға китті. Язмаларының сифаты яхшы яққа өзгерді. Заманша мәғлімет технологиялары интернет, цифрлы, спутник һәм интерактив телевидение, масс-медиа күнделек куллана торган шараларга үрелде. Хөрмәтле дуслар, сез һәр вакыт иҗтимагый тормышта актив катнашучы затлар булырга, илебез журналистикасының күркәм гореф-гадәтләрен дәвам итәргә тиеш. Иҗади уңышлар телим диләм әлеге котлауда. Яқынлашып келуші бейрам оңайынан бүгін журналистика тормағында зур оңышларға ерішуші қызметкерлеріні тәбрікледілер. Қазанда Бәллүр қалам республика конкурсына нәтижелер ясалды. Ол енді 21-ші мәртебе журналистларыны хүнәри өсішіне ярдәм ету мақсатынан ұйыштырыла. Бұл нинди номинациялар? Татарстанның иң сәләтлі журналистлары кімнер соң? Айгүл Бәдретдинова білді. Иң олы хөрмәт әлбәттә ветеран журналистларга, шуңа да иң беренче хөнәргә тугрылык номинациясендә җиңүчеләрне тәбрикледеләр. Аңа ТНВ каналының дәү әнисе Күчтәнәш тапшыру алып баручысы һәм Шаян ТВ режиссеры Әлфинур Хисами лайык. Бөтен дөньямны, бөтен күзәнәкләремне шатлык хисе биләп алды. Бу минем хыялдагы чын барлыгым шикелле. Ышана да алмыйм хәтта. Именно поэтому они сегодня победители. Дине Раитова ТНВ-да инде 14 ел. Яшьләр тукталышы, яшьләр онлайн тапшыруларыннан башлап, хәзер таяну нуктасы ток-шоуында глобаль проблемаларны күтәрә. Шок, дөресен әйткәндә, чөнки мин беренчедән әйтергә кирәк, бу минем иң беренче нинди дә булса җиңүем. Гаиләмә, минем профессиямны шундый хөрмәт белән карауларына, чөнки гаиләдә синең профессияңны аңлау бу чыннан да зур бәхет. Әбу Владимир Гурьянов «Объектив аша караш» номинациясендә җиңүче. Я работаю в передаче, в редакции «Татарлар». И, в общем-то, если бы не эта команда профессионалов, скорее всего, мне бы так не оценили бы. Мне нравится снимать портреты и природу. Оператор, корреспондент, язучы журналистлар һәр кемгә бүләк табылды. Бүгенге тантанада журналистлар белән һәр вакыт уртак тел табып эшләгән җитәкче, республикабызның беренче президенты Минтимер Шәймиевне дә сәхнәгә чакырдылар. Аңа хөрмәт номинациясендә Бәллүр каләм тапшырдылар. Кушларыны кабул итегез. В 1998 году, когда мы проводили первый раз «Хрустальное перо» Бәллүр каләм, решали, кто был самым лучшим ньюсмейкером этого года, кто проводил больше всех пресс-конференций, кто больше всех работал с журналистами, разъяснял им ситуацию. Конечно, комиссия сказала, это Минтимер Шарипович Шаймиев. Когда мы пришли к Минтимеру Шариповичу с этим предложением, он нам сказал, ребята, так делать нельзя.
заманалар өзгере, онда төзімділік керек, мен шыма айттым. Нәрсеге де ясыларды, нешекте не ясыларды, бар бір бұл әкірінеп тәртеге кірір, замана шулай бара ол, төзерге керек дейдім. Шыма көрі мен әні аңғадым, бұл өз өзімнің жиңу дейді. Ол шымнан да шулай мен аға бек шуатмам. Шыма көрі шушы адымына, шушы сөзлеріне өзіңе айтып, бағыда берген үшін, мен қазір ойлап қоям, шушы сөзінің алда мына басып тұрған мүмкіндік бар. Аға бітәлік өзерге керек еді, есен қалдыра керек еді бұлыларда. Сізге де рахмет, өзіңе де рахмет. Әйінді журналистлар бәйрәмі кульминациясы ол әлбәттә Гран-при, оның иесі бүгін менә шушындай яңа машинада үйінә кайтып китте. Әлеге мәртәбәле бүләккә Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррире урынбасары Габделбер Ризванов лайык. Вот они ключи от советского автомобиля. Айгүл Бәдрединова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Избрс клубының Татарстандағы бөлігі юбилей отырышына жилды. Быйылның февралінде оның рейсі тоналған язушы Александр Прохановқа 80 яш толған еді. Ол елінің саяси тұрмышында уникаль шәхіс. Клуб ағзалары Александр Прохановның іштемағы тұрмыштағы ролі қоқында фикір алышты. Ол көп тарихи қорарларының нәтижесін олдан форазлы білген. Мисал боларақ 1980-1990 жылдар вақиғаларын отылар. Избрс клубының Татарстандағы бөлігі йыллық ішкенлігіне нәтижеде ясады. Ол 2012 жылда ұйыша. Оңа Россияның ішкі һәм тышқы саясатын үйренуші танылған экспертлар кіре. Әхәзер қобат футбол чемпионаты хақында бүтін республика ақырынлап чемпионат режимына күші әйтік театрлар сезонын ұзынайты камалылар. 6 июльге қазір ішлейшек, бұл футбол бойынша дүния чемпионаты хәмеші жерлерді ешәуші татарларының сұрауы бойынша ішлені. 14 июньнен алып 6 июльге қадар труппа 11 спектакль көрсетешек. Бұл 112 сезонның премьералары һәм соңғы йыллардағы иң популяр спектакльдер. Қойнар испанлылар һәм романтик француздар мұны мұңлы татар көңілін оңлай алыр мысың? Мұның хақында біздің каналға берген эксклюзив интервьюда театр директоры сөйледі. Эльфир Ишатович, чемпионатка келген кунақларына нинде спектакльлер ердемінде татар мұхитына, татар театры мұхитына күртіп жіберігі өлес? Әлбетті әген, біздің репертуарда ол дайыми рәуіште бар спектакльлер, классик спектакльлер, әсерлер, олы шолық еш ерекілер, зәңгәшелер, бүтен спектакльлер барысы да анда татар мұхиты, татар менталитеті сезілі, татар музыкасы ойнай. Татарстанда әлбетті алар бүтінісін тулысынша көре алмаяшақлар, әмі дәләкен 3 сағатқа Камал театрына спектакльдеге келселер, алар бүтінсін мұнсын көріп алашақлар. Шолық вақытта енді қызықылы футбол ойында көрешеклер. Ойынлары күн сайын төгіл бетінде қазанда. Шол оралықта, футбол ойынлар оралығында біз мақсус спектакльдер қойдық. Біз мақсус ойлап шығардық, болельщик паспорты бола, алар 50%-қа ташылама білен алашақлар билетларына спектакльдерге. Бик сұрайлар, бик қызық сыналар, әлбәтті әген енді бұл өттелі ойынларға ғана бейлі төгіл, келелер, шит елде яшавшы татарлар, жәй күннерінде, июль, біз 6 июльге қадар шлеяшек біз. Шынында әйтіп кетерге керек, біздің театрда 2 тілге тәржіме. Өзі біз сәхнеде татарша ойнасақ, тәржіме болашақ русқа қам ингіліс тілдеріне. Хәр спектакльнің ингіліс тіліне ұл күн сайын біздің дикторлар келіп оқи. Чемпионат қонақларына тәкдим етілесі спектакльлерде 11 спектакль бар. Не сәуіплі оларына мені, нәкшіларын сөйліп алдыңыз? Алар көбірек, жүктеп әйтейм, сөз білен ғана төгіл, қаракет білен де аңына шыла тұрған. Қайбірі бейт спектакльлер, мәселен, әйтіп кетек күнделік комедиялар, бытовой комедиялар алап бек аңына шып біттімеске мүмкіндер. Қонақларға, шет елден қонақларға. Екі шолық уақытта біздің шет елде яшаушы татарлар өздері білен бет қонақлар да келелер, өз шет елде бірге яшаған достары білен де келелер. Аларға да ғұрлық болсын үшін, мен шондай терең іштәлікті спектакльлер, һәм милли спектакльлер бізде бар. Рахмет сізге. Сізге рахмет. Ознақай қызы Алсу Абдулинаны футболға мәхәбәт спорт йылдызы еткен әлі 17 яштегіне болуына қорамастан, ол енді Мәскәуінің Чертанова футбол командасы үшін ойнай. Россия жилма командасы донын яқлай. Мұндай оңышқа ерішерге оңа үшін татар қызына хос болған сифатлар һәм футболны тұрмыш рәуші деп сайлауы болышқан. Татарстанның ғұрлығы болған қыз хоқында Айгүл Бәдірдинова.
Башкаша булмай да алсу Абдулина жиңәргә гадәтләнгән. Менә ул Мәскәүнең Чертанова футбол командасы данын яклап, Рязань футболчыларына каршы уйный. Футбол – это моя жизнь. Я каждый день живу им. И он меня делает счастливым. Это эмоции, это все, но это жизнь. Алсу мы заметили еще в детской школе. Алсуға біз әлі балалар мектебінде иқтибар еттік. Ол башқалардан ойрылып тұрайды. Россия чемпионатында қотнашырлық ешке жеткеш. Біз аны шындық команды бұзғалды. Я горжусь, что у нас выросла такая знаменитая футболистка. Ознақойның Ақтөбе балалар ешөсмірлер спорт мектебінде Алсу Абдулина қазір хәр малай үшін кумир. Нақ міне бұ ешіл шеремде 7 ешлік Алсу бірінші мәртебе туп тебіп қарай. Пришла с братом. Обысы белән килгән иде. Кызлар команда булмаганга малайлар белән уйнады. Олар белән бер рәттән ярышларда катнашты. Күзләре янып тора иде. Бер тең булып шулай тирәп үсте. Кайдадыр даже алардан артты, бирок та җибәрде. Бүтән сөйне малайлар. Они все мои друзья, ребята, дри. Әнисе Розалия Абдуллина хәзер кызы белән телефоннан гына сөйләшә, интернеттан гына карый. Иләрендә медаль һәм кубокларыннан музей ясаганнар, бөтен Азнакай халкы күрсен дип. Бирәсе сөйләмидри. Нишек сұрасан да ол все хорошо, әйбәт. Шундай ол татар қызы ауырлықларға шыдам характері күшлі, өзі тыйнақ, өзі тырыш дияның Мәскәудегі бүгінгі тренері. Чемпионат мира это масштабный. Футбол бойынша дөнья чемпионаты ол масштаблы шара. Әлеге спорт оқиғасынан соң бар нәрсе де өзгерешек, үсеш алашақ. Футбол белән яшәүче татар қызы ойыннар булу сәбәпле үйгә кайта алмаячақ, әмма чемпионат матчларын Мәскәүдә һичшиксез карарга җыена. Айгүл Бәдретдинова, Дина Газалиева, Виталий Лукьянов, Фуат Гайсин, Булат Шафигуллин, Яңа ғасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр дә уңышлар сезгә һәм иң мөһиме сәламәт булыгыз. Акташ Инвестстрой поздравляет всех с Днем Великой Победы и в честь 9 мая предоставляет скидку 9% при покупке квартир в жилом комплексе «Триумф». Подробности 22-66-100. Проектная декларация на сайте triumfkazan.rf. Nissan дешевле на 21%? Да, если в автоцентре «Марка». Дарим небывалую скидку на новый Nissan. Сигнализация в подарок. Звоните 4-5-3-1. Ты видела, какую ленту фасад сделал? Имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. «Альтопрофиль». Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Добро пожаловать в семью. Спутниковое телевидение от 0 рублей в месяц. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Удачная подсечка. И вот она награда. Но все начинается с подготовки. Выбери самые необходимые снасти там, где разбираются в снаряжении. В магазине «Подсекай». Если вам отказывают в кредитах, приходите в «Деньги мигом». Здесь 9 из 10 обратившихся получают одобрение. «Деньги мигом» – хорошая история. Доступнее не будет. В автоцентре «Марка» новый японский «Датсун» всего за 79 тысяч рублей. Узнайте подробности по телефону 4-5-3-7. Отборный премиум. С морской солью. Выбери свои семечки от Мартина. Пишите видеть. Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. Карин Тинчурин театры сезне 22-ші һәм 30-ші май көннәрендә «Гомер буе сине көтәм» спектакленең премьерасына чакыра. Актив һәм сәламәт булу бик мөһим. Үз кешегезгә ышанычны саклап калуда сезгә мәҗбүри медицина иминияте полисы буенча диспансеризация үтү ярдәм итәр. Әгәр яшегез быел эшкә бүленә икән, поликлиникада бушлай тикшеренүләр узыгыз, анализлар бирегез һәм табибтан киңәшләр алыгыз. Диспансеризация авыруны башлангыч чорында ачыклап, аны вакытында дәвалый башлауга этәргеч бирәчәк. Үзегез белән паспорт һәм мәҗбүри медицина иминияте полисын алып барырга онытмагыз. Диспансеризациягә язылыгыз. Сәламәтлегегезне куркыныч астына куймагыз. Барлык сорауларыгыз буенча да үз иминият компаниягезгә мөрәҗәгать итегез. 5-нче халыгара Нәүрүз театраль белем бирү форумы тәкъдим итә. 30-нчы майда Камал театры сәхнәсендә Колумбия театраль студиясының Федор Достоевский романы буенча куелган «Чернобыль идиоты» эксперименталь спектакле. 12 яшьтән өлкәннәр өчен.
Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күпәтлисезме? Данил Майстер моны шуңа ашырыр. Май айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан, Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта. Бүгелмә, Баулас, Нахайда яңгырлы, температура 27 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Лабугада яңгыр көтелә, 26 градус. Төньякта Минзеле, Гәрҗә-Менделеевскида яңгыр яуып үтәчәк, 26 градус җылы. Төньяк-көнбатышта Орша, Кукмара, Балташта урыны белән яңгыр булу ихтимал, 26 градуска кадәр җылы көтелә. Көньяк-көнбатышта Болгар, Бош, Үпрәлидә шулай ук яңгырлы, 26 градус җылы. Үзәктә, Чистай, Нурлы, Аксубайда синоптиклар яңгыр вәгъдә итә, 27 градуска кадәр җылы булачак. Алдагы көннәрдә дә һава торышында нык үзгәрешләр көтелми. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмәт. Тапшыруның иганәчесе Челны-Кировец җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте. Кировец тракторларына капиталь төзекләндерү хезмәте күрсәтә. Касимсот, Касимсот 1 тракторлары белән аларга запас частьләр җитештереп сата. На предприятии «Челны-Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны-Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Башкалабызда яңгыр явачак, 24 градустан 26 градуска кадәр җылы. Көньяк-көн батыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 751 мм эшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымалыгы 55%. Әлеге сәгатькә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Шыхапова таныштырды. Елларыгыз яхшы һәм күңелле үсен, сау булыгыз.